Жамбыл облысында жұртта қалғандай күй кешкен бірнеше ауыл бар. Бас ауырып балтыры сыздаған үш ауылдың тұрғындарына жедел жәрдем жетпейді. Болған күнде де шақыртуға байланыс жоқ. Бар игіліктен жұрдай жұрт жергілікті билік бізді естен шығарып алмады деп алаңдайды. Тілшіміз Нұрадин Рахай хат хабарсыз қалған ауыл халқының сәлемін жеткізеді. Көкдала елді мекеніндегі ел көбіне халық емімен емделеді. Жедел жәрдем жоқ болғандықтан жалғыз медицинадан хабары бар жан жаяулатып бәріне жетпейді. Тұмау өршіп тұрған тұста шақырту да тым көп. Маманның қос ауылдың ортасында шабылып шаршағанын көрген күйеуі көлік алып берген. Жедел жәрдем болмаған соң өзім аралап өзім неғылам мен. Екі ауылды өзім қарап өзім емдеп жүрем. Сарысудың шалғайындағы қос ауылда 138 жан бар. Халық емінен шипа қонбай, дерті дендеп бара жатса, науқасты ауруханаға жеткізу азап дейді. Сондықтан жедел жәрдем қарастырылса деп тілейді. Болмаса өзіміздің машинаға газельге саламыз, тракторге салып алып барамыз ауруханадан. Ал жауаптылар адам саны аз болғандықтан аталған ауылдарға жедел жәрдем қарастырылмады дейді. Дейтұрғанмен көрші ауылдың мейірбекесіне көмек көрсетуді жүктепті. Көкдала екі ауылының мейіргері бала күтімімен еңбек демалысына болуына байланысты Көкдала бір ауылының мергеріне үстеме ақы жалақысына беріле отырып, қосымша жұмысы жүктелген. Мына трактор мұнда мұнара қызметін атқарады. Алыс жақыннан хат хабар алу үшін осылай төбесіне шығуға тура келеді. Өйткені ауылда ешқандай байланыс жоқ. Сондықтан тұрғындар байланыс бағанасын орнатуды өтінеді. Телефон ұстағанда біз ана душтың үстіне шығамыз, тамның үстіне шығамыз, қырға шығамыз. 5G болады деп жатыр. 5G-дегі 2G жоқ біздің ауылда. Байланыстан тыс қалған елді мекендерді әкімдік естен шығармапты. Жалпы аудандағы 25 ауылдың 6-ауында интернет және байланыс мәселесін шешуді жоспарлап қойыпты. Кіші Көкдала, үлкен Көкдала, Сарғалаңды елді мекендерінде интернетті тарту 2023 жылы жүзеге асады. Ол бойынша облыста басқармаға арнайы хат жазылған. Сарсу ауданы бойынша 25 елді мекен бар. 9 округте тұрады, 6 ауылында интернет төмен. Байланыс биыл кіреді деген бұл сүйінші хабар көпті қуантып отыр. Бірақ жедел жәрдем мәселесі шешілмегендіктен халыққа ауырмаудың әдісін ойлап табуға тура келеді. Немесе халық емін мықтап меңгеру керек болып тұр. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.